Астанада Қазақстандағы қырғыз киносының күндері басталды. Ашылу салтанатына еліміздің сыртқы істер министрлігі қырғыз диаспорасының басшылығы, мәдениет және ақпарат министрлігінің өкілдері қатысты. Осыған дейін көрші елдің бірқатар фильмі еліміздің барлық кинотеатрларында көрсетілгені, тіпті олардың ана туралы фильмінің бір бөлігі Түркістан қаласында түсірілген. Бұл екі ел арасындағы татуластық пен шығармашылық байланысты көрсетеді. Наурыз айында Алматы қаласында басталып кетті. Қырғыз киносының күндері басталып кетті. Екі қырғыз фильмі көрсетілді Алматыда. Енді бүгін оның жалғасы ретінде, бүгін өздеріңіз көріп отырсыздар, осы Астанада болып отыр. Жалпы осы сәуір айы бойы көптеген шаралар өтетін болады. Астана қаласында атап айтсақ, осы жақын арада Манас ескерткіші ашылады. Астана елордамызда.